Бауыржан Момышұлының Мағжан Жұмабаевты көргені рас па? Ресми деректе Мағжан Жұмабаев жапон тыңшысы деген жаламен тұтқындалып, 1938 жылы 19 наурызда атылған делінеді. Алайда Бауыржан Момышұлы 1948 жылы соғыс біткеннен соң да әскери тапсырмаларымен жүріп, Мағжан жер аударылған Магадан жеріне жол түсіпті. Мен Мағжанды көрдім. 1948 жылы кезекті әскери жаттығулармен жүргенде Нуорманның арасында отқа жылынып отырған бір топ адамды көріп жанына жақындадым. Киген киімдері бір түрлі, әсілі сотталғандар болу керек. Олардан өзгеше басында түлік тымағы бар бір адам 10-15 метрде өз алдына от жағып жылынып отыр екен. Тегінде қазақ сияқты. Мен оған жақындап келіп қазақша ассалаумағалейкум деп сәлем бердім. Ол менің сәлемімді ерінен жыбырлатып қабылдап түріме одырая қарады да үндемей отыра берді. Бұл не қылған адам деп өз ойымды жинап алғанша ол теріс қарап отырған күйінде маған жақындама, бәлем жұқып кетеді деді. Сол кезде барып менің есіме Мағжан түсіп оның өлеңдерін жатқа айта бастадым. Ол сәл жібіп, менің жағдайым қиын ғой. Маған жақындамағаның дұрыс болады. Шаман келсе елге жеткіз деді. Мен оның қазақтың ақиық ақыны Мағжан екенін біліп, шамам келсе көмектескім келді де, мен 10 шақты күн көлемінде қайтып ораламын. Сол кезде дайын болып тұрыңыз дедім. 10 шақты күн өткеннен кейін уақытым болмай келе алмадым. Bir айдан кейін келсем, түрменің бастығы оның сал айдап жүріп суға кетіп қайтыс болғандығын айтты. Бауыржан атамыздың осы сөзін көптеген ғалымдар растайды. Ал Мағжанмен бір лагерде болған Абдолла Абдрахмановтың айтуы бойынша, Мағжан лагерде 1951 жылға дейін отырған екен.